12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, қадірменді ағайын, тікелей эфирде кеш жарық. Оның әдеттегідей бай бүйсендегі тізгіншісі мен Дүйсен Молдашұлы. Бүгін бізде қонақта Жамбыл облысының еңбек сіңген деп айтуға болады. Сегіз қырлы, бір сырлы. Біздің телеарнаның ардагер журналисі, Қазақстан Республикасы журналистер одағының мүшесі, Қазақстан Республикасының қоғам қайраткері Жұмахан Чикаев ағамыз қонаққа келіп отыр. Бүгін біз Жұмахан ағамызбен өзінің өміріндегі басынан өткен қызықты оқиғалары, шығармашылық жұмыстар жайында әңгіме өрбітетін боламыз. Жұмахан аға, кеш жарыққа қош келдіңіз. Кеш көңіліңіз қалай? Жақсы, жақсы, жақсы дейсен. Кеш жарық құрметті телекөрермендері, мен әрине қуаныштымын. Осындай біздің облыстың көлеміндегі, республика көлеміндегі осы телекөрермендерге әрине айтар алғысым шексіз. Өйткені біздің телеарнасы бұл қара шаңырақ біздің облыстағы, осы қара шаңырақтың осындай жақсы тірліктері, істеп отырған, атқарып отырған жұмыстарына Алла сәттілік берсін. Рахмет. Жақсылық берсін. Ертеңгі күні келе жатқан бұқаралық ақпараттар күні, журналистер күні мерекесі құтты болсын барлықтарыңызға. Әріптестеріме де бәріне жақсылық, отбасыларына амандық, Алланың жақсы бір тілегін Алла қабыл алсын. Рахмет аға, әмин, айтқаныңыз келсін. Мен де енді журналистті қарасаңызшы, журналист деген өзі бір қызық мамандық. Менің аузымдағы сөзді жұлып алып кетіп отырса, мен сізді бірінші құттықтайын ба десем, сіз мені құттықтап жатырсыз. Бұқаралық ақпарат құралдарының кәсіби мерекесі келе жатыр аға, мен сізді енді құттықтайын ғой деп отыр едім. Мерекеңіз құтты болсын. Рахмет. Жалпы ауыл ел аман есен ба барлығы? Аман есен, сол біздің енді журналистика саласы болсын, бізде жататын уақыт жоқ шынына келгенде. Қазіргі уақытта мынау жазғы науқанның кезі. Мынау біз журналистика саласы оның бәрін осы халыққа көрсетіп, мақтанатын жерімізді мақтанып, енді сыни тағы болмайды. Сын айтатын жерде оны кәдімгі ретімен келтіріп, мына жерің былай болғанда дегенай былай болған дұрыс болады деген сияқты. Енді сын түзелмей, мін түзелмейді ғой. Соның бәрін қарап отыру керек, оның бәрін жүру керек. Сол сияқты мынау қазіргі науқанның кезі, егін орақтың қайнап тұрған кезі. Бұл кезде қазір журналистиканың бір өткізіп алса бұны, егін орақ деген ол бізді күтпейді. Біз сол дәл сол кездерде барып, еңбектерді, жұмысшылардың, диқандардың еңбегін осы үлкен эфирден көрсетіп отырса олар марқаяды ғой. Олар ертең жұмысты әрі қарай жалғастырады. Сонда кімге оның алғысы келеді? Оның бәрі алғысы осы біздің журналистика саласында жүрген осы біздің журналистерге. Көп ырзашылығын білдіріп отыр. Мен оның құлағын көріп, көзім естіп отыр ғой енді құлағым. Енді былай қарасаңыз, ол артынан келеді. Қысқы мал азығы деп атамыз. Я болмаса бір жаздық мына көкөніс саласы, мына жазда малдың жағдайы қалай болып отыр. Оның бәрі есіктің алдындағы дүние емес қой. Ол үшін тауға баруымыз керек, ол үшін қыратқа баруымыз керек. Жаңбыр болады, су болады, боран болады. Дұрыс айтасыз. Соның бәріне көңіл бөлу. Журналист деген жалпы маусым таңдамайтын, бір күй таңдамайтын бір мамандық қой. Жұмахан аға, енді мен сізді өз басым біздің телеарнаның меншікті тілшісі ретінде жақсы білемін. Әулет жұртшылығы да солай сізді жақсы біледі. Шудағы бүкіл өзіңіз айтып отырған тыныс тіршіліктің барлығын бізге жіберіп отырасыз, біздің Жамбыл телеарнасы оны көрсетіп отыр. Сонымен қатар сіздің әлеуметтік желіде де белсенді екендігіңізді біз жақсы білеміз. Енді ол жайында сәл кейінірек әңгімелесеміз. Менің білгім келіп отырған жалпы халық көрермен білсін, қандай ортада өскен азамат екендігіңіз, қандай отбасында дүниеге келдіңіз, осы жағынан бір кішкене айтып берсеңіз. Жақсы, үлкен рахмет. Әрине бұл орынды сұрақ. Өйткені әркім өзінің туған жері, туған ортасына қарайды. Енді былай қарасаң үлкен ғұлам азаматтардың өзінің сол қай жерде туды, қандай шаруа отбасында туды ма, жоқ бір бюрократтардың ішінде туды ма деген сияқты сауал туындайды. Онда халықтың көзі көруге болады. Ол қандай ортадан шықты? Ол бір жаңағы қылмысты топтың ортасынан шықты ма? Жоқ, ол бір халықтың ортасынан шыққан адам ба, оны бағалап отыр. Сол сияқты біз енді отбасымызға келетін болсақ, біз шаруа отбасынан шыққанбыз. Шу ауданында Бөлтірік ауылы бар. Бұрынғы Ботабарын ауылы дейді. Сол жерде туып өстік. Қарапайым ауыл. 100-ден аса тұрғыны бар. Сол жерде үлкен семья ішінен шықтық. Біз өзіміз алты ағайындымыз. Ұлдардан. Мен үлкені, екі әпкеміз бар, 8 ағайынды. Бұл жерде енді бір атап өтетін жасар отбасы болдым ғой. Біздің әкеміз 37 жасында 75 жылы дүниеден озған. Мен қараңыз.
ол кезде мен 5-ші сыныпта оқиды екен. Ал 37 жастағы келіншек, мысалы біздің шешеміз, 8 баланы асырады екен қалай ол кезде. Енді әрине оңай тірлік. Қайсарлық. Иә. Сол кезде сол баланы асырау. Қыс, көктем, жаз, жағы маусымның ешқандай несін таңдамайды. Көктемде тоған шабады, арық тазалайды. Сон қылша себу, даже селкада жүрген кездерде болған. Өйткені 8 баланы асырау керек қой. Ол кезде өкімет бар, айтып, өкіметтің кішкене несі бар, жәрдемі бар. Бізді жаңғыз анамыз, жағы 8 баланы мектепке жіберу керек. Әбет уақытында жүгіріп келеді, киіндіреді, тамағымызды береді. Әбеттен әбешіп үлгермейді, Құдай біледі. Біз баламыз. Соң кешсін келеді, байға алды болсаң алдың тырыстырлығын білесің, сиыр сау керек, мал неғылу керек. Осы күн-түн қысы жазы жұмыс. Сол одақ кезіндегі мынау ауылда өскен әрбір бала сіздің әңгімеңіз көз алдына елестетіп отырған шығар. Жалпы қазақ бір көп балалы отбасынан шыққан ғой, ауыл жерлерден. Сол кезде бітпейтін күйбең тіршілік, қазақ әйелдеріне тән қайсарлық, осының барлығы, осындай бір қазақтың қайнаған ортасы, қазақтың қара шаңырағынан шыққан азаматсыз ғой демек. Енді дүйсеке бұл жерде тағы бір қосып кететінше, ол кезде кішкене мына бауырмалды, мына ауылдағы еді басшылар бір қадір дейміз, солар кішкене де бір ыңғайын тауып көмектесіп отыратын. Сонда шешеміз қылшада жұмыс істегенде басқа кісілер бір екі жүйеге алып жатса, мысалға біздің шешеміз 8-10 жүйеге алатын. Өйткені біз барамыз шөбін отауға, шамамыз келгенше көмектесеміз. Қыста сиыр сауады, барамыз, сиыр сауын суарамыз. Біздің ол жердегі көмегіміз малдың астын тазалап беру. Сауылған сиырды шығарып жіберу. Шама келетін тірік мінсі сиыр есіп. Сонда ел 15 сиыр сауатса, біздің шешеміз 20 сиыр, 25 сиыр сауат. Өйткені көмекші бар ғой. Біз ойнап жүріп істейміз де соның бәрін. Мына әсіресе менің ойымнан кетпейді. Мына көктемде тоған шабу деген жұмыс басталады. Қазір бәрі өкімет істеп беру керек. Техника жасайды барлығы. Техника. А бұрын кетпемен шауып, сол жаға бүкіл ауылдың су жүйелерін тазалайды. Сонда біз барамыз. Шешеміз шабады, біз лақтырамыз, сыртқа шығарамыз жаға. Біз ол жерден де барғанда бізді ойнап жүріп, сондай мен тәрбиелеп отыратын жа. Өйткені жа барғаннан кейін біз жуа тереміз жа. Көктемнің кезі қазір канал жағасын бәрі жуаға толып тұрады. Теріп алып келеміз үйге, айранға тұратып, мамен жегенде бір керемет. Қазір бүгін сол ойында қалады сондай. Кішкентай ғана тірлік. Ауылда өскен балалардың барлығының негізгі айналысқан жұмыстары ғой енді, былай қарасаң, көз алдарында ойнап жүріп істейді. Сонда шаршамайтындығымыз келгеннен кейін кешсін қызыл ту ойнаймыз жағы, ана дейді асық лақтырып жағы, көктемде өзі сезін ойындар еді. Ләңгі ойыны бар. Ләңгі, асық, қызыл ту. Әсіресе мен көңілімнен кетпейінше, ой, сол кездегі балалар өзі піскен ба, білмеймін. Қысты күні хоккей ойнаймыз. Мұз айдынына барамыз, қатпаған судың. Қай жерде су қатпаса сол жерде барып хоккей ойнаймыз ғой. Оның жағы ана несін күршек, несін хоккей, күлешка дейміз ғой. Соны қара ағаштан кесіп аламыз да. Айда ойнаймын, сонда мұз ойылып кетіп, бел орнынан суға түсіп кетесің жай жедеші. Бірақ қатпаған сым, қатпаған немен келеміз үйге. Сонда бір баланың ауырдым деген естиміз. Сонда ұрып ұрсып жатқан атаны неғымайды енді. Ол жа пештің түбіне жылытып әйтеуір. Қазіргі балалар есіктің алдына шықса бітті, мұрындары пышылдап тұрмау. Қазіргі балалар құстың көлеңкесінен ауырып қалды деп айтып жатады ғой. Ал ол кезде бәрі піскен. Міне сол мен айтатыным қазір бар ғой. Шыны керек дүйсеке былай қарасаң, кейбір жігіттерден жасын қанша келсе 25-ке келмейді. Әй, отбасын құрдың ба? Жоқ, әлі үйленгем жоқ. Жұмыс істейсің ба? Енді олар айлығыңды сұрайды жұмысқа кіру үшін. Ана жіберген жерге бармайды. Айлық бере ма? Қанша төлейді деген сияқты. Енді заманның көрдің ба несін? Ал өзі ондай жоқ еді. Мен айта кетейін, ақыры менен бойынша сұрауыз ғой енді. Мына ол кезде 10-шы сыныпты біз 16 жаста бітеміз. 16 жасымызда. Мен 80 жылы осы Далақайнар орта мектебінен 10 сыныпты бітіргеннен кейін енді сыртқа шығып бір білім алу. Сонда енді айтып отырмын ғой жаңағы көп семьялы отбасы, жаңағы үлкен университетке түсу, неге түсу деген ол кезде кішкене сложилау, қиындау қазіргідей емес. Ол үшін тапсыру деген кей жерде шыны керек ол кезде таныстамырыз дейтін. Енді ондай жоқ, жаңағы Алматы қаласында 41-ші жаңағы мынау құрылыс училищесі дейміз ғой жаңағы, соған барып түсіп сол жерде жаңағы ағаш ұстасы деген мамандық алып шықтым бір жылдық. Сонда мен 17 жасымда сол жерден келгеннен кейін мен ағаш ұстасымын деп жаңағы ауылда ол кезде жұмыс көп. Кәдімгідей мақтанышпен келдіңіз. Иә, ауылда жұмыс көп, солярный дейді жаңағы, соған кіріп жұмысқа кіргенде совхоз директоры Ербол Жаманбалаев деген ағамыз бар еді.
сол жаздын кези ғой, үйдөгү кези. Шакырып алды. Шакырып алды да айтты, балам, бизде суу жетишпейт. Сен бизге бир жаз суу барып бер, суу жетишпейт. Ол кезде күндүзгү суу, түнкү суу дейт. Енді үлкен кісінің сөзін жерге қалдырмады. Сонын суу суғадым. Сонда 17 жасында әскердің алдында дәу кеттім мен 65 гектар қызылша суғардық. Қараш, қасымда Анарбек Көшен атамыз бар. Сол кісі ұрғалады. Енді жас бала екенімді біліп отыр. Ол кісі кішкене былай көмектесіп, бірақ күш бар. Өзіңіз бала шымдырған кезде. Демек алғашқы еңбек жолыңыз мұраттықтан бастаған екенсіз ғой? Мұрат емес, сушы. Сушы. Сушы болдым. Содан күзде 18-ге толдым, күзде әскер кеттім. Әскерден келгеннен кейін қайта су суғардым. 10 жыл су суғардым. 10 жыл су суғардым. Бірақ өкімет еңбегімді бағалады. Сол әскерден келгеннен кейін комсомол секретар дейді ол кезде, жаңа комсомолдың бағытында Сеховой ауылдық. Содан кейін 88 жылдар жаңа ол кезде партияның бар кезде, соңғы жылдар сол партсекретар Сеховой ауылдық партсекретар болды. Енді ол кезде грамота беретін не қылады. Бірақ тамақ жөнінде ойланбайтынбыз. Неге? Шөп жемді өкімет түсіріп береді. Айлықтан ұстайды, үйдет, үйдет. Жаңа бидай, ол кезде 4 тонна бидайды әкеп төгіп тастайды. Оның өшекке салып әкеп диірменге тартырып, жаңағы тоннасына 1 тонна бидайдан 700 килограмм жаңағы ұн шығады. 30 килограмм жаңағы отырып анамын ал дейді. Соны әкеп кәдімгі шайдың қағаздарына басып қойып жаңағы бір жыл азық қылатын. Үйде шешеміз нан пісіреді. Сонда жүрген сенесің бе? Бір нәрсе кәше шықпайды. Мусор сұрап деген жоқ қой енді. Сұрап жоқ. Сұрап жоқ. Мысалы айтайын. Жаңа малдың астынан шыққан шөпті жинақ қояды дағы, жаздай жағы отынғы бөлгі пешке жағып, нан пісіреді. Нан пісіп шықты дейді. Оны әкеледі де енді барамыз ойнаймыз жа, құм шекерге матырып жейміз деп қатып қалады жа. Ондайды алады дағы. Кәдімгі жаңа бөлгі пештегі нанды алғаннан кейін соның ішіне формаға салып тастайды. Ол ана сухарик дейміз ғой, қазір өкіметтік институттар. Сол сухарик қатырып қояды ғой. Оны бізге диірменге тартып да, келісаппен ұрдырады. Жент шығады содан. Құм шекермен араласып қояды. Енді сұрап жоқ еді, сонда сұрап болмайды. Сондықтан да сол одақ кезінде өскен балалар жалпы мына бір үзім нанның қалай келетінін біледі. Еңбектің нанын татты деген ұғыммен өскен балалар өздеріңіз сияқты. Енді жұмағанағы мына мереке қарсаңында сізбен жүздесіп отырғаннан кейін осы кәсіби жұмысымызға кішкене ауыссақ деп отырмын. Сіз келетін болғаннан кейін сізді аздап зерттеп сұрастырып көрсем, сіз о баста журналист боламын деп мүлде ойламаған екенсіз. Жалпы бұл салаға қалай келдіңіз? Бұл да мен үшін бір қызық болып отыр, көрермендерге де қызық болар. Енді жаңағы енді басында айттым ғой. Ауылда кішкене активный жұмыстарда болдық, енді кішкене саясат ана мынауда енді жаяу емес бізде негізі. Бірақ дәл ішінде осы жолы журналистикаға журналист боламын, журналистика мүлдем ойымда болмаған нәрсе. Мен қазір әңгімемді айтып отырмын онда. Бізге ешкім ондай насихат жүргізген жоқ қой. Айына бір суретші келеді, ана қара суретке шырт тез басып кетеді, бір аптадан кейін екі аптадан кейін әкеп береді. Ол видео аппарат, фотоаппарат дегендер жоқ қой. Танысып қой енді ауылда. Танысып ол кезде. Шынымен біз бала кезімізде ондай боламыз деген тәрбие жоқ еді. Енді бұл журналистикаға келгенде, енді мынау құлдырау заманында әркім әртүрлі кәсіппен айналысып кетті ғой. Қолдан келген тірлікпен. Мал барлар, малмен айналысты, тағы біреу бірдеңкемен айналысты. Бізде мал шаруашылығымен, мал шаруашылығымен айналысып көрдік. Бірақ мына Алла тағаланың өзі адамға бір нәрсені бейімдейді, бейімдейді екен. Енді біз ана айтып өтейін мына бөлтірік шешен атамыздың былай тікелей ұрпақтарымыз енді былайша айтқанда. Енді сол кісіден дарыды ма мына сөйлеу кішкене шешенік жағы. Шешеміздің де кішкене былай өлең жазып мына сөз шеберлігі бар. Аталарымыздан, бөлтірік аталарымыздан енді қанда қалатын не ғой. Сондай болды ма білмеймін әйтеуір. Келгеннен кейін сол шынын айтсам 96-97 жылдары жаңағы видеокамераға түсіріп ойда любительский жаңағы түсіріп жаңағы той томалаққа барып бір 5-10 тиын алып сонымен жаңағы тіл бар кішкене жаңағы сөйлеп жібересің жаңағы кішігірім тойлардың алдында жаңағы асаба болып бір дейді болып жібереді сөйтіп жүріп қалай асаба қалай видеокамера түсіріпөзінде байқамай қалдым жаңағы содан не керек мына аудан әкімі бағлан жәніш қарашолақов ол кезде шу ауданына несі әкімі бізден осы телевидениядан әр ауданда штат ашылу керек болып сондай тапсырма келген содан хат келеді сонымен отырып ол кісі таңдайды ғой кімді аламыз енді былай қарасаң мемлекеттің жаңадан неғып жатқан кезі енді бюджетте қаржы анау мынау енді анаға мынаған ақшаны шашып бере берген енді ол кісілерде экономияны білу керек қой
Соған аңғайлы адам іздейді ғой. Әкімшілер отырып. Кім бар бізде? Как ана бізде қазір ксерксттер бар ғой, триводом деген жақ. Өзі ксеркс, өзі ана сканер деген сияқты. Типа сондай адам іздейді ғой. Әмбебап адам. А? Әмбебап. Иә. Соған біреулер айтса керек. Өзі тамадалығы бар, сөйлейді. Зырдап отыр деген сияқты енді деген. Сіздің енді икемділігіңізді. Иә, икемділік өзі оператор, өзі күш бар, кішкене халықпен де сөйлегенде несі бар деген сияқты сол кісіге бір ақыл кеңес берсе керек. Шақырыңдар деген ғой. Кешкісін үйге жағы өзім компьютерім бар, өзім монтаж жасаймын жаңа. Компьютерді әйтеуір үйрендім. Оқымағанмын ешқандай. Білім деген ол жағы журналистикаға компьютерге шығады. Табиғаттың берген қабілеті бойынша. Қарабайыр, мына қара жай үйренген адамды Құдайдың берген жағы несі. Содан жаңа жерде алады да шақырып отыр, ей, айттым, сақалым өтіп өсіп кеткен, мен тойдан шыққанмын. Мен енді қалай барамын ғой жүгіріп әкімшілік. Енді білемін ғой, ол ақ үй, әкімшілік деген ол. Ол жерге сақалым өтіп өсіп кетіп жүгіріп, ол кісінің отырған орнын шылау керек. Әлбетте. Мен келдім шақырдым деп кіріп барсаң, ол кісі енді қоса қарап қалуы мүмкін. Е, мынау қандай әдепсіз адам. Этика деген не бар? Этика болу керек. Сен айттым, сіз ренжімеңіз дедім. Мен бүгін енді не қыламын, ертең 9-да барайын, кішкене жүгіріп шайынайын. Барып ол кісіге барғанда қолын алғанда үлкен азамат қолын алғанда былай не болып қалмайық. Деп сол ертесіне 9-да уәде бойынша бардым, аман келді, нәмет құлшы. Жаңағы ол кісінің жаңағы орынбасары апарып еді, сразу қабылдады. Сонда ана кісінің айтқаны бізге осындай адам керек, осы телевизияға мен сені жіберемін, барып ертең соны Бақытжан Советұлына барып жолығып кел деді. Бақытжан осы менің ұстазым десем де болады. Ол кезде Татанов Әлібек жай директор. Сонымен айттым енді, менің енді өзімнің бизнесім бар, жаңағы видеоға түсіремін, тойда жүрмін деп едім. Сен оны жасай бер деді, саған ондай неғып жасамаймыз. Арасында өзің жұмысыңды, бірақ сен журналист болуың керек. Мен айттым, бағдан желі үшін журналистикада мен ешқандай қатысым жоқ қой. Дем жоқ, сен болуың керек. Тошқа қойды ғой. Сол үлкен ағамыздың енді сөзін қалдырамай, соны келіп осы Бақытжаннан алып, содағы бір қызықты айтайын. Енді видеокамераға түсіргенде, бұл телевизияның видеокамерамен түсіру деген ол кейіннен біліп отырып қой, пландармен түсіру, крупный план, жағын план, ол жа темасына байланысты жазу керек. А мен енді тамада болғанмен, видеоға түсіргенмен, бұл журналистикаға сәпсеп, аспанмен жерде барасың. Екеуі екі түрлі дүние ғой. Ол газеттің журналистикасы мен телевизияның журналистикасы арасында айырмашылық бар. Аха. Содан жағында түсірдім, бір наурызды түсірдім жа. Кассета ол кезде жа, 3000-дық жа, панасоник. Сөйтінде жаңағы кассетаны қалтама салдым ғой, шүкір сонда Алпамыс Шаменұлы бізде жа бас редактор. А, жоқ, осы ақпарат жүйесінің несі. Шеф редактор. А, шеф редактор. Соған әкімде міне деп жа, кассетаны олды қой салдым. Жазу қайда деді. Қандай жазу? Енді сіз түсіріп әкеп бердің, осы тірді осы. Сонда бұл жазу қайда? Не жазу керек? Сіз енді қайда болдыңыз? Наурызда болдым. Ұршаны берді қолыма алпамыз. Наурызда болдыңыз ба? Болдым. Қай жерде өтті? Наурыз төбе деген бар, сөз жазыңыз өзі наурыз төбе. Жаздым. Енді қанша қазақ өте келді? Е, бір ошақты қазақ өте келді. Он шақты қазақ өте келді деп жазды. Ат шақты ма? Е, ат шықты деп жазды. Алтыбақан болды ма? Болды е. Деп жазып жазып алып қалды. Сол күні Бақытжанның үйінде қонатын болдым. Әй, Бақытжан да пәле ғой, қасқыр болды. Алдыға телевизорды қойып қойды. Жамбыл Тараз, ол кезде Қазақстан Таразы еді ғой, Қазақстан Таразы. Қойып қойды. Қарасам, Шу ауданындай осындай еді, ат шақты ма? Жазғанда енді сіздің сыңғақ өзі баланы көрсе болып қалды. Мен бір кеуде бас. Сізге үлкен әсер етті ғой. Иә. Содан уже Бақытжан қайтты, Бақытжан. Сен маған ана осы аудандардан түскен біраз нелерді берші, съемкаларды. Дем ол берді. Сонда жағы енді былайша айтқанда шикі түсірілген өңдейтін осы жер ғой енді. Сонда мен алып қарасам, пландармен қалай жұмыс істегені, қалай теріп алғаны. Енді үйренген адамға қиын. Алғашқы әліппесін осылай үйрендім. Иә. Сонымен қазір мүйіз қарағайдай. Міне, биыл менде уже 18 жылдан 19 жылға кетіп баратыр. Осы бір салада. Керемет аға. Құдайға шүкір. Материалдарым шығады. Бір кісідей еңбегіңіз бар. Иә. Енді Алла айтуы ел өзі бағалайды. Тұрғын аға, ол сіздің еңбегіңіз ешкімді жоққа шығармайды. Сіздің еңбегіңіздің бар екендігін мемлекетімізде өз тиісті деңгейінде бағалаған сияқты. Көкірегіңізге тағып отырған төсбелгілер осының дәлелі ғой деп ойлаймын. Енді осы жерде бізге жастарға артымыздан ерсіп келе жатқан біз сияқты інілеріңіз бар, қарындастарыңыз бар, бұл да бір стимул болсын. Мынау тағы жүрген төсбелгілеріңізге бір аздап қана тоқтала кетсеңіз, сіз үшін қайсысының орны бөлек? Айтады ғой, мынаның шоқтығы бөлек деген сияқты.
ол дұрыс қой. Енді мына жерде бізде басқа да облыстан, ауданнан алған төсбелгілер бар, құдай шүкір бар. Бірақ мынау енді республикалық маңызы бар жаңағы нелер, жаңағы төсбелгілер, ордендер дейміз ғой шынында. Сол сияқты мына отырған қоғам қайраткері деген. Енді жасым 60-ге келді. Енді қоғамға талай тілек жасадық. Соның да білім өркениеті, ғылыми зерттеу орталығы Астанада үлкен мекеме бар. Солар да қолға салып, сіз осы конкурсқа қатысыңыз, еңбегіңізді жазыңыз, қандай марапаттарыңыз бар, қандай жұмыс атқардыңыз деген өзінің графалары бар, соны беріп толтырып жіберем. Сол жерде Набиев Саят Талғатұлы деген жаңағы профессор жігітіміз бар. Сол ойбай көке, сіз лайық адам екенсіз, осы қоғам қайраткерлігін өткізейік деп, содан қоғам қайраткерлігін өткізді былтыр. Сонымен қоса жаңағы құрмет азаматтығы деген бар. Қоғам қайраткерлігі мына үлкен. Сонымен екінші мына Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев атамыз деген рухы әйтеуір не алады ғой. Мен ол кісі жайында көп тірліктер жасап, ол кісі жайында зерттеп жатырмын. Енді мен сізде зерттеушілер көп, бірақ ол кісі мына Шу ауданында атқарған жаңағы келіп осы жерге қосқан үлесі біздің ауданға. Сол жайында көп мағлұматтар жинап, ол жайында бір кішкене кітабға шығарып, сол мынау біздің Қонаевтың қоры халықаралық, мына Ильдар Асқарович Қонаев ағамызбен барып сұхбаттасып, соның ол кісі ырзашылығын білдірді ма, мынау жаңағы мына тұрған Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаевтың 110 жылдығына шыққан ордені сол кісілер сол жерде тақты. Енді үлкен ағамыздың орденін тегіде табылсын, ол мен үшін мақтаныш. Сонымен жаңағы өткенде ғана осы алтын жұлдыз несіне аға сіз лайықсыз деп тағы да қолдау көрсетіп сондай үлкен марапаттар құтты болсын аға. Беріп жатыр. Енді Құдайға шүкір, еңбекті бағаланғаны ғой. Әлбетте, еңбектің лайықты бағаланғаны жақсы. Өйткені барлығымыз да ет пен сүйектен жаралған пендеміз. Еңбегі бағаланбай кетіп жатқан азаматтар да қаншама. Сондықтан еңбектің лайықты бағаланғаны дұрыс аға. Бұл жастарға үлкен бір сабақ болады. Бір минут тағы тоқталып кетейінші. Жақсы. Мынау елтаңба. Елтаңба. Осыны елтаңбаны былтыр мен барғанда елтаңбаның авторы біздің жағы Мәдібек Жандарбек ағамызды көріп, ол кісіні көріп амандасып, мә ана кісіні көргенде менде қариямыз 82 жаста қазір амандасын дегеннен кейін ол кісі менің сөзім мырза болды ма, или осы адам былай жүзіне мына жүрекпен сезінеді ғой. Енді көпті көрген кісілер ғой. Осы елтаңбаны өзінің қолымен тағып кітабына автограф қойып інім деп жаңағы содан әлі араласамын ол кісімен. Өте тамаша кісіні Мәдібек Жандарбек ағамыз. Жақсы. Бұл ең жоғарғы деңгей деп, аналардан да жоғары. Түсінікті аға. Аға майында сіздің осы тілшілік қызметтен бөлек депутат болғаныңызды да білемін. Аудандық мәслихатқа депутат болдыңыз. Енді қарап отырсам, мен енді депутаттардың жұмысын, бүге шүгесін білмесем де функционалдық міндеттерін білемін. Енді депутаттар мен журналистер жұмыстарының ұқсас жақтары өте көп. Екеуі де билік пен бұқараның арасында алтын көпір болып, сол бұқараның базынасын билікке жеткізіп, оны жеткізіп қана қоймай, оның орындалуына бір қадағалау, бақылау жасап жүретін азаматтар. Осыған қалай келдіңіз? Бір шағын ғана тоқталып өтіңізші. Дұрыс, ол жақсы сұрақ. Десе мен бұлай болды ғой десе, осы 8-ші шақырылама. Сол кезде мына депутаттық неге өту үшін жаңа үлгіде өтті. Мына халық сайлағанда мына онлайн арқылы праймериз дейді. Праймеризбен түстік. Ал енді өзің білесің, менің мына әлеуметтік желіде менің мына подписчиктер дейміз ғой. Сол өте көп менде. Оқырмандарыңыз. Оқырмандарым. Менде YouTube-та, әлеуметтік YouTube-та менде 18 мемлекеттен оқып отырады мені. Керемет. Көп жаңағы подписшым, 10 мыңнан аса подписшығым бар. Мына Facebook парақшасында менде 15 мың подписчик бар. 3 парақшам бар, 5 мыңнан кейін қабылдамады, 3 парақшада. Ол жерде де жай қарапайымдар емес, осы өзіміз журналистер, өзіміздің көз ашық азаматтардың бәрі менің жазбама көп көңіл бөледі. Мен анау басқалар сияқты анау бір жаман жұман бірдеңкелер жазып бір не салмаймын өмірі, бірақ енді осы бір жақсы жаңалықтармен журналист боласың, өзің білесің ғой. Сондайлармен бөлісіп отырамын. Инстаграмда менің 10 мыңға жуық подписчигім бар, енді өзің ойлашы. Сол кейін праймериз как раз осы әлеуметтік желі арқылы түсетін болды. Сонда менің ана жердегі подписчиктерім жаңа оқырмандарым 100% алып шықты ғой. Бір істесе осы азаматтың қолынан келеді, міне халық қолдады. Содан депутат болдық енді, онда сол жаңа өзің айтқандай билік пен халықтың ортасында тірліктер біраз жұмыстар атқардық, оның бәрін тізіп жазып жататын түгі жоқ. Халық өзі бағалайды, халық өзі біледі.
енді кей жерден де қолдан келмей қалған жерлер бар шығар. Бірақ енді сессияға келгенде мен өзімнің пікірімді жасырмай айта аламын. Бірақ билік өкілдері онымен санасып отырды. Өйткені біз анау болмаған жерге, бұл жерге пышақ ұрмаймыз ғой. Біз журналистика саласы болған соң оны әдемілеп мәнермен жеткізіп, сынайтын жерді жайлап қана сынаймыз да, ананың ертесіне соны орындалуына талап етеміз. Түсіндіңіз бе? Вот сонда немен бір сазыпша депутаттықты өткіздік. 2 жыл болдым. 2 жылдан кейін президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев сол президентке сайлау болды дағы, 8 сазыптың бәрін таратты парламентте. Таратты, бірақ мен бір мақтанып айтатыным, еңбегімнің бағаланған деп айтамын. Инаугурацияға, ұлықтау рәсімі, президенттің ұлықтау рәсіміне шу адамнан мен бармын. Қандай керемет. Сізге сенім артылды ғой, сенім ауылдан жіберіп, халық жіберіп, содан барып жағы президенттің ұлықтауына қатысып, сол жерде зиялы азаматтармен әңгімелесіп, суретке түсіп, жақсы бір естелікті. Сонда ұлықтауға барғанда мен өзімді өзім тағы бір сезіндім. Сол ұлықтау рәсімінде Астанада енді Қазақстан бойынша 2,5 мыңға жуық халық барды. Соны енді өтірік айтпаймын, біразы жаңа танысып болып шықты. Таспо әлеуметтік жері ғой. Әлеуметтік жері. Әлі өзі маған келіп қалды ба деген сияқты. Талдықорғаннан, Астанадан қандай әдемі болды. Жақсы. Енді халық біледі ғой, жақсының жақсылығын айтып нұртасын дейді, өйткені халықпен есіне жақын араласып жүрген адамды халық біледі, бағалайды. Жұмаған аға, сіздің осы мынау енді негізгі кәсіби жұмысыңыздан бөлек, мен бір байқайтыным, сіз қоғамдық жұмыстарға өте белсендісіз да, үнемі халықтың арасында осы Шу өңірінде бұл тек қана мына енді бір түсірілімнен бөлек, қандай да бір іс-шара өтсе, жуан ортасында жүресіз, халықпен етене жақынсыз. Соның арқасында да болар деп ойлаймын. Мынау соңғы кездерде мынау Фест Шу қоғамдық бірлестігін аштыңыз ғой. Осы жұмыстардың бір ішіндегі сүйелісі сияқты болып көрінеді, бұл бекер ашылмаған шығар. Ашудағы мақсат не болды? Бұның негізгі функционалдық міндеттері нелер еді? Осыны бір кішкене айтып беріңізші. Иә. Бұл біздің қоғамдық бірлестік осы облыстық юстиция департаментімен бекітілген, заңды бекітілген бірлестік. Бұл бірлестік балық, фес, шу. Сонда айтады, балық қалай, фес қалай, шу қалай. Енді кейбіреулер түсінбеді басында. Сонымен айтып отырмын, балық, фес, шу деген бұл балық шаруашылығы. Фес деген қоғамдық бірлестіктер біреуден ақша алып, болмаса бір жерден былай емес, қоғамдық бірлестігін өзіңіз білесіз ғой. Ол халықпен сондай бірлестіктің арасында жұмыстар болады. Ол жерде пунктуальный обязанностьтар жазылады. Налогоплательщик, бәрі райстаттан барып жа жерде өзге пунктуальный нелер арасында. Сол жерде балық пен шубан кейін бізде балық өсіру. Ол жаңағы мен айтып отырған инаугурацияға барғанда президенттің сол жердегі айтқан сөзі бар. Ауыл шаруашылығын көтеремін. Қазір шыққаннан барып қол қоямын дағы мына балық шаруашылығын дамыту, құс шаруашылығын дамыту, су айдындарын бірінші мәселені осы өтіремін деген болады. Содан кейін 22-ші жылы келдім, бір 2 айдың ішінде ме 3 айдың ішінде ме кірісіп жағы аштым и ол жерге қойған мақсатым мына тұщы жерлерде ащы жер тұщы су деп бөлінеді екен, тұщы су айдындарында балық өсіру мақсаты, кроме китов дейді жаңа келтіремін, балық өсіру, оны өсіріп сату, енді өзіміз кәмелетіміз сондай бағытта аштым біреуі. Екінші бағыты табиғи ресурстарды қорғау, табиғатты қорғау деген сияқты сондай бағыттарды аштық. Міне бір жылдың ішінде дүркіреп шыға келді. Не үшін? Жаңағы мен жоғарыда айтып өткен Қонаев атамыз таскөл су қоймасын 68 жылы бастап 74 жылы аяқтаған ауыл шаруашылық мақсатында 6-да 620 миллион кубқа сыйымдылығымен ауыл шаруашылық. Міне қазіргі заманның талабына сай мына президентіміз айтып отыр ғой балық өсір деп, міне көрдіңіз бе қандай есеп. Қазір сол жерлерге балық өсіру керек, мемлекетке балық өткізу, әрі қоғамдық бірлестіктердің жұмысы істейтін ол. Екінші жағы мемлекетке пайдасы болу керек қой, көрсету, көмек, демеушілік. Міне сол жерде жағы спортивный жағы фест деген жағы спорттық ойындар, сол жерде жағы кәсіпқой балықшылар, мына сол кейін еріктілер, солардың арасында балық аулау, салауатты өмір салтын насихаттау ғой, салауатты өмір салты, соларды ұйымдастырып призы болған орындар, енді әрине демеушілердің күшімен жасады оның бәрін. Содан жақсы болды. Қазір мына бізде Шу Талас бассейндік балық шаруашылығы бар, азамат Абатай басқарып отырған. Міне қазір
сол кісілермен көп жұмыс жасап жатырмын. Бұл кісілер қолдарына келсе, жағы біз енді қоғамдық бірлестік болсақ, хабарласып, Жұмахан Төлеуұлы осындай-осындай таза су айдындар деген акция болып жатыр. Таза Қазақстан деген акция болып жатыр. Сіздің бірлестік осыған қосатын үлесі бар ма дейді. Біз баяғыда патриоттан наура, менің жігіттерімде қандай 20 бір мүшем бар жаңа деген. Өзімізбен бірге бәрі белсенді. Көз ашық белсенді азаматтар, қалталы азаматтар бар. Машиналарын әкеп, тракторларын әкеп, қайықтарды әкеп, судағы ана тастанды сеткалар браконьерлерден қалған. Содан кейін жағы жағалауды тазалау деген сияқты тонна-тонна мусорлар шығарып жасаймыз. Ол үшін бізге ешкім қаражат беріп жатқан жоқ, бірақ сол мына общественный жағы, қоғамдық жұмыстар несі. Соның ризашылығын білдіріп, ол кісілер де қолдарынан келгенше бізге көмектеседі жаңағы. Көмектескен олар бізге қаржылай ештеңе беріп жатқан жоқ, бірақ бізді кіше қолпаштап жаңағы, білдіңіз ба? Міне біздің өзіміздің телеарнаның жігіттеріне рахмет. Сондай бір үлкен ауқымды іс шара өткізіп жатқанда бізді оны жарқыратып, эфирден шығарады. Жаңа өзің айтпақшы, әлеуметтік желі. Оны мен келемін әлеуметтік желіге, саламын деп ана өзім мынандай жасап, жаңағы ютубым бар, жаңағы фейсбугім, мында халық қолдап бәрі сондай. Сондай бір жақсы. Жақсы ғой. Сіздің кәсіпкерлігіңіздегі маған қатты қызық болып көрінгені түйе құс асыру идеясы қайдан келді? Жаңа айттым ғой, жаңа айттым ғой. Құс асыру. Құс асыру. Түйе құс енді бізге. Құс асыру. Жаңа шаруашылық деген. Ол түйе құс енді тауық емес қой. Тауық емес, иә. Жоқ, оны осы аудан әкімі Бақытжан Оразалиевтің бір ұйымдастыруымен Қордай ауданында бізде Еко Шикин деген жаңағы құс фабрикасы бар екен, соған барып таныстық. Мен ол кезде барғанда кәдімгі журналист ретінде бардым. Біздің Шу ауданынан барған делегация жаңағы сол жерде сол қалай құс өсіру керек, сол бағытты жаңағы біз жасау, түсіру, кәсіпкерлік салаға барып қарасам, ай, алып баратқан не жоқ. Енді біздің тілдер қора. Ішіне су құйып қойдым, жем шашып қойдым, тауығым өсіп жатыр деген сияқты. Қазір астанада қазақтар солай түсінеді оны бізге. Ғылыми көзқараспен қарамайды ғой. Қыры мен сыры деген бар ғой. Қыры мен сыры деген Құдай ау анадан көп бар ғой. Бір 5 жылқы байлап болмаса бір садиктік әмет еткен жақсы адам. Сонымен мен жаңа екінші кемені алдым да, мен Чекашикин деп ашамын дедім. Чекашикин деген Чекаев фамилиям болған екен. Чекашикин. Чека дегенің Чекаев, Шикин деген құс еті деген сөз, түсіндіңіз бе? Алдым да екінші кемені ақылдасып көрдім. Екологический таза деген сөз ғой жаңағыда. Сөйтсем ол кісілер мені қымбаттау екен. 8,5 миллион. Жағы мың балапанға мен алып базда исканнан өзім соқтырдым. Сол мың балапанға қанша жем жейтісін бір цикл дейді. Бір циклда 1,6 миллион теңгеге жем жейді. Мен ондай қаражат жоқ менде. Сөйтіп айтып маған қазақша өсетін тауып керек деп 1,150 балапан алдым Қордайдан. Әкелдім, қырылғанын көрсек анаң. Тауқыстап көрмегенде. Оның ауруды бүгін. Қасы өңгелетті, бетке қарап тұрады, жалп етіп қалады, өліп қалады. Не. Сен ғана жағы, құсты бауы дейді екен. Соны ана бір тағы бір аурулар бар екен, бір-бірін жек қояды. Шоқ. Оның қыры мен сыры көп. Сонымен мені қызық қара. Сол 1,150 балапаннан 50 балапан алды. 1,150 балапаннан бір жылда қырылып қалды. Күнде өледі жемді. Олар жегенде, YouTube-тан көріп елдер маған тағы қалады. Бір жазда 3 тонна асқабақ жедім енді. Турап бердім. Қара, балапандар. Мен оларды крокодил, не деп қоямын, балапан демеймін, оларды қолтырауын дейсіз ғой. Жа, берген жейді. Содан жаңа жерде алдында 3 тонна асқабақ, 3 газель мен дарбыз. Содан кейін жаңағы 2 газель пияз, соны бәрін жеп жатыр. Сонымен не керек әйтеуір болмады. Сөйін енді басқа бағыттарында көру керек. Сөйін жаңа айтып осы ғой, страус деп, жаңа түйе құс. Алға төрт, бір семекіде төртеуін әкелдік, көрдік, оның да жолы көп екен бағыттары. Олар былай көрдік, үлкен болып өткен қымбат 1,200,700 енді олды оңай тірлігіміз. Сөйін тұрып, балапаннан ұстап керек өндіп, өткенде, қызық мынада, өткенде Түркістаннан үш жаңа страус дейді жаңа, австралийский эмо деген жаңа. Үш страус әкеп кіргіздім базға. Базым бар ғой жаңағы, кіргізбен. Ұрлап кетті. Бөрте ұрлап кетті. Есік алдым, таппай қалдым. Енді не пойманы не болды, оны кімді бәлен алды, түген алды деген не жоқ. Милицияға хабар бердім, енді алып кеткен адамды құс қой енді. Енді әрине қаражатқа келген. Енді алыстан келген жоқ шығар. Иә, сонымен алдында. Жаңағы Түркістанда жаңағы маған страус жіберген жаңағы келіншек, өзі бір Құдайға қараған келіншек екен отбасы. Сол ағадан обал болды.
деп тағы екеуін беріп жіберді. Әкеп кіріспін. Енді соға сақпаңызға. Қайтпадым деп көр. Содан ақырен шешінген судан тайын бас, тауықтан бұлай. Шымкенттен барында, Шымкенттен, интернет деген жақсы ғой қазір. Шымкенттен 5 павлин алып келдім. Индийский арлекино деген 5 павлин. А төбелерінде шошақтар шығып. Тауыс құстары ғой. Тауыс дейді ғой қазақша. Тауыс құстары. Тауыс. Сонда әкеп қойдым өсіріп. Мен де Астанадан 180 қырғауыл жұмыртқаларын әкелдім, өзімде инкубатор бар. Бастық, бірақ сені шығарамадым. Былай қарасаңыз, бұл аға, енді бұның барлығы бастама дұрыс, бірақ бұған жаңа өзіңіз айтқандай бір қарабайыр көзқараспен емес, ғылыми көзқараспен қарау керек. Бұны да зерттеу керек, анықтау керек. Нәтиже болу үшін, жемісті болу үшін бұған тек қана ізденіс керек қой. Соған көз жеткіздіңіз. Енді мен бұны көрем. Бұны қай жағынан былай пайдалы болмайын, пайдасын көрейін деп отырған жоқ. Қосана, үйде ұлым бар, қызым бар, кішкене кәсіп бар. Міне ертең қазір жасым 61-де, ертең зейнетке шығамыз. Бірақ орнына бір адамдар келді. Осыны сұрайын деп отыр едім. Ізіңізді басатын ұрпақтарыңыздан кімдер бар? Ол журналистика саласы болсын, ол кәсіпкерлік саласы болсын. Енді кәсіпкерлік жаңа айтып отырмын, қанда бар дүние ғой. Бізде ана кәсіп бір мал ұстау, бір анау біздің деген тұқымымызда жоқ екен ондай. Ондайға көп қызықпаймын, мен де қызықпаймын. Мен байқап отырып қой, менің балам да қызықпайды соғаншы. Ол таза үкіметтің жұмысы, мемлекетке қызмет ету, сондай бір патриоттық бірдеңелері бар. Ну ладно, енді әйтеуір алла тағаланың берген несі ғой. Жаңа өзіңіз айтқан сұрақ орынды сұрақ. Бұл орнын адам тәрбиелемейді, тәрбиелеп отырмын. Біз жасар керек қой енді. Иә, жасар керек. Сонда мен өзімнің оқыған Бөлтірік ауылында, жаңа мектебінде, Әлия Молдағұлова Ботабаев мектебінде, мына журналистика саласымен кездесу өткіздім. Ол жерде Қазақстан журналистер одағының мүшелерімен, жас журналистермен, оқушылардың арасында кездесу өткізіп, сол жерде соларға бағыт-бағдар беріп, бағдарлап ішінен кімнің қандай қабілеті бар. Одан кейін сол жылы сол мектептерден 10-нан аса баланы өз қаражатыма машина жалдап, осы өзіміздің жамбыл телевидениесіне әкеп, мынандай студияны көрсетіп, қандай тәжірибе, рахмет біздің жігіттердің бәрі соны, аналар қызып көріп, қайда ақпарат қалай жүреді. Олар телевизордан көрген мынандай да былай айтқанда көрген алар басқа шығар сезінді. Сол мына жетіге апардым, Ақжол газетіне апарып, әбеттендіріп алдым, сонда ғана балалар. Мен просто ол жерден бір осындай қызығушылық танытса. Қызықпаған адамды желкесінен шұқырсаң да ол оған майжақ берсең де бармайды. Енді айтады ғой, жетелеген тазы түлкі алмайды деп жетелеп жүргеннен пайда жоқ, өзінде бір қызығушылық болмаса. Мен сол жерде айтатыным былай. Мен әлі де айтамын оларға. Журналистика саласын таңдаған адамға ол бақытты адам. Неге? Журналистика саласында сен біреуге пара беріп жұмысқа кірмейсің. Сенен пара алып біреу жұмысқа алмайды. Неге? Сенің қабілетің жоқ болса, сен журналистика қабілетің жоқ болса, сен не алады? Жүз жерден пара берсең, бір айдан кейін жұмыстан қуып жібереді, өзің кетіп қаласың. Сен өйткені жаза алмасаң, түсінбесең журналистика деген, еш қызығушылық танытпасаң, сен кімге керексің? Түсінесің ба? Пара бергенде алғанда оңбайды ол жерде. Өзің талабың болу, сол үшін оларды бейімдеу. Осындай жұмыс жасадық. Құдай шүкір бір мені қазір нем хабарда біраз жылда Алима деген қызымыз. Көке сіздің енді бала кезінен келді. Сонымен мына кім өзімнің немерем қазір үлкен немерем бір жыл бірінші курсы бітті. Өзіміздің осы Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы жаңа университетте журналистика факультетіне түсті, грантқа түсті. Өйткені ол сол бастан тәрбиелеп дикциясын келе жылайды. Дикциясы келмей қалса айқайлап ұрысып қоямын, жаңағы былай жүр, бүйтіп жүр деп. Жоқ, бейімделді. Жаңағы елден хабар деген хабарлар болған тұрған сондайға шығарып бір мақтанғаным енді былай сол жерде соның бәрін ескерді. Ескеріп грантқа түсті. Жақсы. Грант оқып отыр. Бұдан артық енді ата-анаға, ата-әжеге қандай қуаныш керек. Жұмақан аға, бізге берілген уақыт өз мәресіне жақындап келе жатыр. Соңғы бір тілек деп айтайықшы. Біз сізбен бүгін мереке қарсаңында жүздесіп отырмыз. Қалам тербеп жүрген әріптестеріңізге, іні қарындастарыңызға қандай ақжарма тілегіңіз болса тыңдасақ? Әрине, оның жағында жоғарыда айтып отырмын ғой. Дүйсен, мына ертең 28 маусым бізде бұқаралық ақпараттардың төл мерекесі. Мына мерекеге қарсы осындай бір үлкен жаңағы студияда сөйлесіп әңгімелесіп отырып, бұл мен үшін мақтаныш. Мына қара шаңырақтың осы біздің енді менің істеген еңбегімді бағалап, аға үлкен осы шаңырақтың үлкені сіз осы аудандарда отырсыз. Мен 19 жыл болды мына шу ауданда тұрғаныма.
осындай бір жерде мынадай бір бәлсіне болмаса басқа болған жоқ деп мына құрметтегендеріңе әрине мың алғыс. Бұл жерде де жігіттердің жұмысы зор, бірге жүрем ғой. Күннің ыстығына қарамайды, күннің суығына қарамайды, жолда мәшіне тау тас, бала шағаны тастап сол жақта жүреді. Бірде шыны керек, бірде барсаң аш келесің, бірде барсаң тоқ келесің. Бәрі бірде емес қой халықтың бәрі. Соның бәріне төзіп отырған осы журналистика саласының, бұл газет болсын, телевидение болсын, журналистика саласының, Шерхан ағамыз айтты ғой, журналистердің арқалаған алтын жегені жантақ деді. Сөз ба? Сол сияқты алтынды арқалап жүрген біздің әріптестерімізге әрине мына келе жатқан төл мерекелер құтты болсын. Алла тағала бәріне денсаулық берсін, отбасыларына амандық берсін. Кәдімгі мен осы арнаның кәдімгі ақсақал ретінде берген батам деп біліңдер. Мынау көрер қызықтарың, көрер жақсылықтарың көп болсын. Ұлдарың он шақты, қыздарың он шақты болсын. Мынау енді істеп отырған тірліктеріңді Алла тағала қолдап, осы былайша айтқан кезде елдің алдында жарқырап осындай жақсы жаңалықтармен бөлісуге Алла тағала нәсіп етсін. Құрметті достар, құрметті әріптестер, барлықтарыңды мына мерекелермен тағы да шын жүректен құттықтаймын. Рахмет аға, біз де сізді төл мерекеңізден шын жүректен құттықтаймыз. Сіздің тілегіңізге қосып олар біздің ештеңкеміз жоқ, барлығын жақсы айттыңыз. Рахмет. Қаламыңыз қашан да қарымды болсын. Сіздің бергеніңізден береріңіз әлі де көп аға. Ортамыз аман есен жүре беріңіз. Рахмет. Құрметті телекөрермен, кеш жарық осымен өзінің кезекті жұмысын осылай түйіндеді. Құрметті қалам тербеген әріптестер, келіп жеткен төл мерекелеріңіз құтты болсын. Жазарларыңыз, айтарларыңыз тек қана жағымды жаңалық болсын. Эфирде амандықпен жүрейік.